20 қаңтар мен 14 наурыз аралығында орталық сайлау комиссиясына жеке және заңды тұлғалардан 113 өтініш түскен. Бұл туралы бүгін саяси партиялардың және азаматтардың өтініштерін қарау барысы бойынша брифингте мәлім болды. Қазақстан Республикасы орталық сайлау комиссиясы хатшысының айтуынша, өтініштердің 29-ы немесе 25.7% алдағы сайлау науқанымен байланысты. Нақтырақ айтсақ, олардың 9-ы қоғамдық бірлестіктерден, 11-і жеке тұлғалардан болса, бұқаралық ақпарат құралдары атынан 8, облыстық сайлау комиссиясынан 1 өтініш келіп түскен. Сондай-ақ кандидаттардың және олардың жұбайларының табысы туралы декларациялардағы мәліметтердің дұрыс еместігі және мәслихат депутаттығына сайлану құқығын қалпына келтіру туралы 16 өтініш тиісті органдарға жолданған. Өтініш иелеріне жауап бәріне берілді. 7 өтініш қарау үшін тиісті органдарға жолданды. Қазақстан Республикасындағы сайлау туралы конституциялық заңның 49-шы бабына сәйкес сайлау комиссияның және оның мүшелеріне шешімдеріне және іс-әрекеттеріне әрекетсіздігіне шағымдарды жоғары тұрған комиссия шағым түскен күннен бастап, егер сайлау туралы заңда өзгеше кездесілмесе, 3 күн ішінде қарайды. Кеше сонымен қатар шетел байқаушыларын аккредиттеу мерзімі аяқталды. Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің және барлық деңгейдегі жергілікті мәслихаттардың депутаттарын сайлау науқанына қатысатын ТМД байқаушылары миссиясының құрамында 301 адам бар. Олардың ішінде Әзербайжан, Армения, Беларусь, Молдова, Ресей, Тәжікстан, Түркменстан және Өзбекстанның өкілдері бар. Сонымен қатар ТМДға мүше мемлекеттердің парламентаралық ассамблеясынан, Ресей және Беларусь одағының парламентаралық ассамблеясымен ТМДның атқарушы комитетінен келеді.